Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Мадинадағы атақты яхуди ғалымы Заид ибн Суанаға қатысты мына бір пайғамбарымызбенен бір оқиғаны баяндап бергім келіп отыр. Бірде пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Мадинадағы мұқтаж мұсылмандарға көмек беру үшін Заид ибн Суанадан қарыз алады, уақытын белгілеп. Кейін белгіленген уақыттан 2-3 күн алдын әлгі яхуди ғалым пайғамбарымызға қарызын сұрамақшы болып келсе, пайғамбарымыз, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, қасында Әбу Бәкір, Омар, Осман сынды үлкен-үлкен сахабалар тұрған бойда жаназа намазын оқып жатыр екен. Жаназа намазы біткеннен кейін Заид ибн Суана пайғамбарымыздың жанына келіп: "Ей Мұхаммед, қарызды неге өтемейсің? Алламен ант етемін, қарызын өз уақытында төлемеуді жақсы көруден басқа отбасың жайлы еш нәрсе білмеймін. Сенің руыңның адамдарын жақсы білемін" дейді. Сонда қасында тұрған Хазірет Омар ашуланып кетіп: "Ей Алланың дұшпаны, сен мен естіген сөздердің барлығын айттың ба? Пайғамбарымыздың жанына келіп жағасынан алдың ба? Жаным қолында болған Алламен ант етемін. Егер пайғамбардың жанында болмағанда мына қылышпен басынды шауып алар едім" дейді. Осы кезде сабырлықпен қарап тұрған пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын: "Ей Омар, маған қарызды өтеуде сенің көмегің керек. Сен Заид ибн Суанаға барып қарызын берде, сен оны қорқытқаны үшін үстінен тағы да артық құрма қосып бер" дейді. Кейін Хазіреті Омар пайғамбарымыз айтқандай әлгі Заид ибн Суанаға қарызын өтеп, үстінен тағы да артық құрмаларды қосып береді. Ал Заид ибн Суана болатын болса, не үшін артығымен беріп жатқанын сұраса, пайғамбарымыз маған осылай бұйырған. Мен сені қорқытқаным үшін артығымен құрманы қосып бер деп бұйырғанын айтады пайғамбарымыздың. Сол кезде Заид ибн Суана: "Ей Омар, сен мені танымадың ба?" дейді. "Жоқ, танымадым. Мен Заид ибн Суанамын ғой. Сен Мәдинадағы атақты яхуди ғалымысың ба?" "Иә, солмын. Ендеше пайғамбарымызға осылай дауыс көтеріп жағасынан алатындай сен не нәрсе мәжбүрледі?" дейді. Сол кезде әлгі Заид ибн Суана: "Мен пайғамбарымыздың бойынан барлық пайғамбарлықтың белгілерін көрдім. Тек қана 2 қасиетінен басқа. Ол болса сабырлығы, және ол сабырлық ақылсыздықпенен қатар келген кезде қандай көрініс табатыны жайында. Мен бүгін соған көзім жетті, пайғамбарымыздың сабырлығына. Тіпті оған ақылсыздықпен келіп, біреу надандықпен дауыс көтеріп жағасынан алса да, ол пайғамбарлық сипатты танытып, сабырлық танытты" деп. Сол кезде мен Раббымды Алла, дінімді Ислам, пайғамбарымды Мұхаммед деп разымын деп сол жерде кәлимасын айтып мұсылманшылықты қабылдағанын Омарға айтады. Кейін Омармен бірге пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа, оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, пайғамбарымызға келіп ислам дінін қабылдағандығын, Алладан басқа құдай жоқ, Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екеніне куәлік ететіндігін айтып, мұсылманшылықты қабылдағанын айтады. Енді құрметті көрермен, бұл оқиғадан біз қандай ғибрат түйеміз? Пайғамбарымыздың бойындағы асыл қасиеттер. Құранда Алла тағала: "Ей Мұхаммед, айт." Кімдерге? Біздерге. "Егер Алла тағаланы жақсы көретін болсаңдар, маған еріңдер. Сонда Алла тағала сендерді де жақсы көреді, күнәларыңды кешіреді. Расында Алла тағала рахымды, кешірімді." Сол үшін де біз пайғамбарымызға еру арқылы оның бойындағы асыл кемел сипаттарға ұмтылуымыз керек. Алла тағала баршамызға көркем мінез нәсіп қылсын.